You and I. Армандарымызды орындау үшін мақсатымыз мықты болу керек. Яғни бизнес ашу керек, жігіттер. PlayStation ашамын. Е, мен кафе ашып тастаймын бар ғой. Яғни жұмыс істеу керек қой. Еңбектену керек. Еңбектену керек. Жігіттер, бір ай уақыт береміз бір бірімізге, осы жерге келеміз, кім қанша ақша табады екен. Балалар, сабақ аяқталды, қайтыңдар. Қалаға такси. Алло, тәте, такси шақырдыңыздар ма? Келіп тұрмын ғой мен. Қош келдіңдер, жігіттер. Азеке, бары 50 мың-ақ теңге, бары 70 мың таптым. Ал, жігіттер, мынау менің жалақым. Да ну, Азеке, не жұмыс істедің? Жігіттер, қара еңбектің арқасы. Жан сан, мен балдарға сөз беріп қойдым, ақша табамын деп. Бір айға ақша тауып, ақша берші. Жаным, еш уайымдамашы, мені білесің ғой. Ана Биджей Форсаждағы Жансәулет тәтемен мен жұмыс жасап жатырмын. Үйде отырып ақ ақша таба бер. Керек па, алшы ма, жаным? Машинаның ақшасы дейсің ба? Бәрін. Сенен аяғым бетін. Джей Форсаж, үйде жатып ақша табу.